көкшетауда екі кештің арасында жел ұйытқып көп қабатты үйлердің шатырын ұшырды нақты қанша ғимаратқа зиян келгені әзірге белгісіз дегенмен әлеуметтік желде тараған көріністерден шамамен он шақты үйге ақын келген көруге болады бұдан бөлек көшедегі көрнекіліктер жаппай ұшып бірнеше аялдама қираған көптеген шағын аудандарда жарық сөніп қалды кейінгі ақпарат бойынша бір мекеменің күзетшісі опат болған ал метеорологтар екпінді желдің ертең де басылмайтындығын айтады